Армысыз кымбатта телекөрермендер, Маңғыстау арнасының тікелей эфирінде көзбе-көз хабары. Біз бүгін балалар арасындағы қант диабеті туралы сұхбат құратып боламыз. Егер де ата-ана ретінде осы мәселеге қатысты сауалдарыңыз болса, 30-30-08 нөміріне хабарласыңыз. Сіздерге сұрақтарыңызға бүгінгі студия қонағы мейманымыз жауап беретін болады. Ендеше бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық балалар ауруханасының эндокринологы Нұргүл Арықова. Нұргүл Рахманқызы, студиямызға қош келдіңіз. Тақырып өзіңізге белгілі. Жалпы, әуелі статистикалық мәліметтерден бастасақ, әңгімемізді. Жалпы Маңғыстау облысы бойынша қанша бала осы қант диабет ауруымен есепте тұр? Осыған тоқтасақ. Енді 2021 жылғы статистикалық мәліметтерге келетін болсақ, балалардың арасында қант диабетін бірінші типімен ауыратын науқастар саны 169-ға жетіп отыр бүгінгі күні. Ол 2020-мен салыстырғанда, егер 2020-да 130 болатын болса, 130 бала анықталса, онда 2021 жылы 169, яғни өсіп жатқанын көріп отырмыз. Яғни жыл өткен сайын осы дертке шалдығатын балалардың, жасөспірімдердің саны артып келеді дейсіз ғой. Иә. Мұны немен байланыстыра аласыз? Жалпы қант диабетіне шалдығудың бірнеше себептер бар, білуімізше. Осыған тоқталып өтсеңіз. Енді қант диабетінің бірінші тип, біздерде қант диабеті екіге бөліп қарастырамыз. Ол бірінші тип және екінші типте қант диабеті деп. Балалардың арасында бірінші тип кездеседі. Екінші типті көбінесе біз ересектердің ауруы деп айтамыз. Себебі екінші тип ол балаларда көп кездеспейді. Бірінші типке келетін болсақ, бұл бірінші тип деген қант диабеті, бұл ауруға алып келетін себептеріміз өте көп. Ең бірінші себебіміз осы Маңғыстаудағы көбейіп баратқан себептің бірі, ол ауа райының, яғни біздің экологиямыздың ластануы. Яғни мұнай өнімдері, газ өнімдерінің қалдықтары мен ауаның ластануынан біздің ұйқы безіміздің жаңағы қызметі нашарлап, бұзылып, осы диабет ауруына алып келудің бірден бір себебі. Екінші себебі ол ата-аналарымыздың жаңағындай балаларды емдеу кезінде антибиотиктерді оңды-солды тағайындауының нәтижесінде ішек микрофлорасының бұзылуының себебі. Және өте бір себептің бірі бұл жаңағы балалардың тамақтануының нашарлығы. Яғни көп балалар біздерде қазір тамақтанған кезде фастфудтарды көп қолданады. Кола, чипсы, кириешки, пицца деген тамақтарды көп әуес балалар сондай тамақтарға. Соның себебінен жаңында ішек микрофлорасы бұзылып, ол да бір жаңағы ұйқы безіне кері әсерін тигізіп, диабеттің туындауына алып келіп отыр. Яғни жеңіл, лезде дайындалатын фастфуд деп айтамыз ғой, сол тағамдарды жиі тұтынады дейсіз ғой. Иә, өте көп, өте. Барлық бала міндетті түрде күнде тіпті тұтынып жүрген балдарды көріп жүрміз. Содан кейінгі тағы бір себептердің бірі ол жаңағы вирусты инфекциялар. Бала егер жиі вирусты инфекциямен ауыратын болса, мысалы ЖРВИ немесе ветрянка, желшешек дейміз, содан кейінде балаларда жаңағы иммунитеттің бір жұмысына кері әсерін тиіп, бұл да бір жаңағы қант диабетіне алып келетін себептің бірі болып табылады. Енді осы себептерге тереңірек тоқталсақ, ауаның ластануы, экологияның бұзылуы бұл әрине түсінікті нәрсе. Өндірістік мекемелер орналасқандықтан сәйкесінше сондай жағдай орын алады. Дегенмен фастфудқа қатысты айтайықшы, қалай ойлайсыз, ата-аналар балаларының денсаулығын алаңдамай ма? Яғни лезде дайындалатын, табан астында дайындалатын фастфуд тағамдарын ұсынады, жиі сатып алып береді тіптен. Қалай түсінуге болады бұл нәрсені? Енді кейбір ата-аналарды енді жұмысқа байланысты, мысалы қолдары тимейді де бірден дайын тамақтарға сатып алып беруге әуес болады. Кейбіреулері балалары тек соны жейміз, соған ғана сұраныс бергендіктен ата-анасы жақсы алып беріп, бірақ ар жағында қандай ол ағзаға қандай кері әсерін тигізетінін білмейтін ата-аналар болғандықтан олар алып беріп жатады. Сондықтан енді ата-аналарға айтарым, бұл әдеттен кішкене алшақтау керек. Баланы дұрыс тамақтандыру керек. Өзіңіз пісірген, үйден піскен тамақтармен бала тамақтанса, бұл әрине аурудың алдын алудың бір себебі болар еді деймін. Яғни бала қаншалықты сол тез дайындалатын тағам сұраса да, оған зиянын түсіндіріп, барынша мейлінше арылуға жетесіз ғой. Иә, әрине. Түсінікті. Енді өзіңізге мәлім, облысымызда арнайы қант диабеті мектебі ашылды. Наурыз айынан бастап өз жұмысын бастады. Сол орталықтың жұмысына тоқталсақ, қалай жүріп жатыр? Енді наурыз айында аштық бұл мектепті. Бұл негізінде жаңағы біздерге бірінші рет ауырып келген ата-аналарға, балаларға арналған мектеп болып табылады. Бұл мектепке келгенде біріншіден ата-анаға, балаға біз осы қант диабеті жалпы қандай ауру екенін үйретеміз.
бұны емі қандай, қалай емдейміз, инсулин терапия дейміз, ой емі негізгі, оны қалай саламыз, қай уақытта салу керек, қантты қай мезгілде өлшеу керек, қанттың нормалары қандай ол керек, мақсаттар қоямыз, қандай мақсатқа жету керек біз. Одан кейін біз тамақтану туралы түсінік береміз, қандай тамақтарды жеуге болады, қандай тамақтарды жеуге болмайды, қандай мөлшерде жеу керек. Баланың салмағына қарай қандай тамақтар қанша мөлшерде тағайындап, өзіміз тағайындап береміз. Осындай, мысалы, түскі асқа қанша тамақ жеу керек, таңғы асқа қандай тамақ жеу керек, және қанша мөлшерде, және кешкі асқа. Сосын соған байланысты жаңағы емді тағайындап, соны қай жерге қалай салу керек екенін үйретеміз мектепте. Яғни қант диабеті мектебін ашудағы басты мақсат осы дерт түріне бірінші рет кездескен, немесе бірнеше уақыт өткен науқастарға толқын ақпарат беріп, онымен күресуге көмектесу ғой. Иә, әрине. Түсінікті, жалпы осы тұста біздің телекөрермендеріміз үшін қант диабеті ұғымына толығырақ тоқталып өтсеңіз. Мұны көзіңізде байқап естіп жүрген боларсыз, қант диабеті десе көбінесе тәттіні көп мөлшерде пайдаланғаннан жегеннен жаңағы туындайды деп те есептейтін адамдар бар. Дегенмен аурудың пайда болуының жалғыз себебі бұл емес. Солай ғой? Иә. Бірақ осы ұғымға тоқталып өтсеңіз. Енді қант диабеті дегеніміз ол аутоиммундық ауру, бірінші тип, яғни балаларда кездесетін қант диабеті аутоиммундық ауру, яғни балада бұл ген болады. Бірақ бұл ген біз ата-аналарға түсіндірген кезде ұйықтап жатады дейміз, яғни ұйықтаған күйінде болады. Ал осы жаңағы сыртқы факторлардың әсерінен, жаңа алдында айтып кеткен жаңағы экологиялық фактор, вирусты инфекция, жаңағы ішектің микрофлорасының бұзылуы деген себептердің әсерінен бұл ұйықтап жатқан ген оянып, соңында ол жаңағы ауруды тудырады, ауру пайда болады адамда. Және бұл бірінші клиникалық көріністері балада ол жаңағындай шөлдеумен көрінеді. Яғни қант көтерілгесін, қандағы қанттың деңгейі көтерілгендіктен балалар шөлдеп бастайды. Және ол көп су ішкеннен кейін ол кіші дәретке көп барады. Күн демейді, түн демейді, бала суды сұрай береді, сұрай береді. Сосын екінші бір несі көрініс беретін, ол бала бірден арықтап кетеді. Салмақ тастайды, яғни салмақ азайып кетеді. Сосын оған қосымша аурулар, мысалы, терісі құрғап кетеді, көп суды сусызданғаннан кейін терісі құрғап кетеді. Басқа да қосымша инфекциялар, егер жара шығатын болса, жарасы кетіп болмайды баланың. Сондай сияқты жаңағындай көріністермен белгілері бар, иә, симптомдар дейміз, сол белгілерімен пайда болады. Сондай симптомдарды байқайтын болсаңыз, ата-аналар, егер жаңағы бала көп су ішіп кетсе, көп кіші дәретке баратын болса, арықтап кеткен болатын болса, бірден сіздерге осы диабет деген ойыңызға келу керек деп ойлаймын. Сөйтіп сендер бірден дәрігерге қаралып, қандағы қант деңгейін тексеріп, және уақытында дәрігерге қаралып, ем тағайындауын талап етуіміз керек. Жалпы осы қант диабетіне арнайы қандай емдеуін жүргізіледі, айтып өтсеңіз? Қант диабетінің негізгі емі бұл инсулинотерапия дейміз ғой. Инсулинотерапияны жаңағындай біз қант диабет мектебінде үйретеміз, қалай салу керек екен инсулинді, яғни негізгі емі инсулин. Яғни қант диабеті дегеніміз инсулиннің жоқтығы деген сөз. Инсулин жоқ болғанда бізде қандағы қантты мөлшері көбейіп кетеді. Сондықтан біздің бірден бір еміміз инсулин. Кейбір ата-аналар инсулиннен не беріп жатады, жоқ, салмаймын, инсулин үйреніп кетеді деп. Бірақ өкінішке орай олар аурудың негізгі себебін түсінбегендіктен деп ойлаймыз. Сол үшін біз мектепке келгенде диабет мектебін түсіндіреміз, инсулин дегеніміз не, оны қалай салу керек. Ол сіздің негізгі емі инсулин. Екінші емі ол жаңағы диета дейміз. Диабет ауруының негізгі өзінің арнайы несі бар, диетасы бар. Ол жаңағында 9-ші стол деп аталады. Сол бойынша жаңағында тамақтануды үйретеміз. Тамақтану керек. Енді үшіншісі ол жаңағында физикалық жүктемелер. Қай кезде физикалық жүктемені айналысу керек, қай кезде жүктемені аз беру керек, балаға оны сол неде үйретіп кетеді. Диабет мектебінде үйретіп айтып кетеміз ата-аналарға. Жалпы осы науқастардың ішінде ең жасы кіші науқас қандай? Ең бірінші жас науқас қазір ол анықталған кезде 7 айлық еді. 7 айлық. Қазір ол балаға 11 ай болды, уже 4 айдан бері ауырады ол науқас диабет бірінші типпен. Одан кішкентай бала әлі болған жоқ, сол 7 айдан бастап ауыратын бала бар қазір бізде. Учетта есепте тұратын бала. Есепте тұрған балалардың жас мөлшері нешеге дейін жалғасады, яғни неше жастан неше жасқа дейін? Негізінен жаңағы бір жасқа дейінгілер де бар, бір жастан бастап та бар. Ол 18 жасқа дейін кездесе береді. Негізгі көп кездесетін жас 9-10, сосын 11-12 бала жаңағындай
екіншілік жыныстық белгілер пайда болатын кезге, көбінесе сол кезге жақын көп кездеседі балаларда. Көбірек түсінікті. Жалпы, егер дертке мән бермей, уақытылы қаралмаған жағдайда, сәйкесінше ауру асқынып кететін белгілі ғой. Ондай жағдайда қандай организмге денсаулыққа зияны болады? Қант диабетінің асқынулары енді өте көп. Біріншіден ол асқыну тамырлардан басталады, кішкентай тамырлардан басталады. Яғни көздегі, бүйректегі тамырларды зақымдап бастайды. Қанда, яғни қант көбейген сайын, ол қан құрамын өзгертеді. Тәтті қан, ол бүкіл ағзалар, организм, ағзамыздағы барлық мүшелерге тәтті қан барады. Ал тәтті қан, ол ағзаның қызметін бұзады. Яғни бірінші ұсақ тамырлар кетеді, зақымданып, одан кейін үлкен тамырлар, ірі тамырлар зақымданып бастайды. Яғни олар жүректе, одан кейін аяқ, қол, яғни қанда қанты көп адам науқас жаңағындай бір тіліп алатын болса, жаралап алатын болса, онда қанның тәттілігінен, қанның құрамы тәтті болғандықтан оған инфекциялар көп түсіп, басқа да микроорганизмдер түсіп, жаңағы іріңдеп жазылып болмай қалады. Асқынулардың бірі сол. Екінші жиі кездесетін асқыну кетоацидоз дейміз біздер. Балалар кетоацидоз диагнозымен түсіп жатады. Яғни қант көбейгенде қандағы біздің неде балалардың зәрінде кетон денелері деп атаймыз. Кетон денелері зәрге шығып бастайды. Ол, яғни, бүйректің қызметін ашарлап жатыр дегенді білдіреді. Сондай асқыну бар, кетоацидоз деген. Және жаңағы соңғы асқынулар, жаңағы гангрена, уже аяғынан айырылып жатады, қолынан айырылып жатады кейбір балалар. Сол үшін бұл асқынуларды болдырмаудың бір себебі уақытында инсулинді алу, уақытында дәрігер тағайындауымен дәрігердің уақытылы инсулинді алу, уақытылы тамақтану және дұрыс тамақтану болып табылады. Яғни қант диабеті ауруын міндетті түрде тек қана кәсіби дәрігерлердің көмегіне жүгіне отырып күресуге, алдын алуға жеңуге болады дейсіз ғой. Толыққанды жазыла ма жалпы бұл дерт? Қант диабеті өкінішке орай толыққанды жазылмайды. Бұл өмір бойы кететін ауру. Яғни адам өмірінің соңына дейін осы аурумен бірге жүретін ауру. Бірақ бұл ауруды жеңілдетуге болады, яғни уақытында асқындырмауға, жеңілдетуге әрине болады. Бұл әркімнің өзінің қолында, ал балаларға ол ата-анасының қолында. Яғни анасы ұсыныстарымызды біздің тағайындаған уақытында жасап тұрса, жаңағы тамақтануына көңіл бөліп тұрса уақытында, яғни бұл ауруды біз жеңілдете аламыз. Және қазіргі кезде медицинаның жаңағыдай жеткен жетістіктерінің бірі бұл помпа, инсулиндік помпалар. Инсулиндік помпа дегеніміз ол жаңағыдай басқаша айтқанда жасанды ұйқы безі деп аталады. Яғни бала біз мысалға инсулинді сырттан әрбір тамақтанғанға дейін, тамақтанғаннан кейін өлшеп тұрамыз да сахарды соған байланысты, қантты соған байланысты инсулинді өзіміз салып тұрамыз. Ал помпада біздерде балалар өздері салмайды, тек жаңағы помпаға өзінің функцияларын жазып қояды, нұсқаулар бойынша. Жаңағы аппарат өзі қажетті мөлшердегі инсулинді есептеп балаға салып отырады. Сол бір медицинадағы жеткен жетістіктеріміздің бірі болып табылады помпа деген. Яғни ол аппаратты өзімен бірге алып жүру? Иә, міндетті түрде қасында, ұйықтағанда да ол помпамен жатады. Жүргенде сабаққа барады, спортқа да сол помпамен барып жатады. Ол помпа бір мүшесі болып кетеді науқастың уже. Қант диабетіне шалдыққан науқастар осы аппаратты аталған қаншалықты жиі қолданады? Жиі қолданғанда бұл аппараттар негізі біздер ұсынамыз осындай науқасқа осындай помпа керек деп. Яғни барлығы бірдей қолданбайды? Барлығы, иә, бірінші ол оның көрсеткіштері бар, мысалға қандай жағдайда қолдану керек екен. Сөйтіп ұсынған кезде біз ұсыныс береміз де, жергілікті бюджеттен сондай ақша бөлініп балаларға жаңағындай помпамен қамтамасыз етіліп жатыр негізінде. Ол жағынан Маңғыстауда ондай мәселе жоқ, иә. Керек деген кезде мейлінше жеткізіп беріп жатыр. Дегенмен аппараттың бағасы, құны қол жетімді ме ата-аналар үшін? Бағасы негізінде миллион теңге тұрады, 1 миллион теңге стандартный помпалар. Және одан да қымбаттары бар, но жалпы бірақ миллион теңгенің помпаларында негізі қызметі жеткілікті. Қолданған ол жеткілікті балаға. Құны, яғни кейбір ата-аналардың қалтасына салмақ салу мүмкін? Енді иә, ол мүмкін. Жағдайға байланысты дейсіз. Жалпы осы облысымызда ашылған қант диабеті мектебіне келушілердің яғни басты ескере бермейтін қандай әрекеттерін байқайсыздар? Нені білмей келеді сіздерге ең бірінші кезекте?
Біздер енді бірінші келетіндер, ол жаңарында бірінші рет анықталған науқастар, олар енді еш нәрсе білмей келеді, мүлдем білмей келеді, оларға біз бәрін түсіндіруге тырысамыз. Ал кейбір науқастар бірнеше жыл ауырса да, кейбіреулері тамақтануды, мысалы есептеуді, қанша мысалға таңғы неге тамақта қанша тамақ жегенде, мысалы хлебный единицы деп айтамыз ғой. Соларды есептеуді білмей жатады. Солардан бастап біз қайтадан алып келіп, қайтадан бірінші сабақтан түсіндіріп бастаймыз. Диабет деген не, одан не тамақ басынан бастаймыз. Себебі олар бір кездерде өтуі мүмкін ол мектепті. Бұрынғы кезде Астанада болған ол мектеп. Қазіргі кезде жоқ. Сол бір кездерде өткен, бірақ ұмытып қалған ата-аналар көп, балалар да көп, уже ересек үлкен жасөспірім балдар да. Сондықтан сондай жасөспірім балдарға біз осы мектепке келіп, қайтадан сабақ өтуін сұраймыз, біз әрдайым дайынбыз сабақ айтуға, үйретуге балаларға. Келіңіздер. Сабақ тегін өтіледі. Тегін өтіледі. Ата-аналардың қаперіне осы тұста айтып өткіміз келеді. Облыстағы қант диабеті мектебіндегі сабақтар, толық ақпарат бұл, яғни толыққанды тегін жүргізіледі. Осыны ескерсеңіздер екен дейміз. Өз сөзіңізден де айтып өттіңіз, науқастар осы ауруға шалдыққан лезде арықтап кетеді дейміз, яғни бірден салмақ түсіреді, салмақ жоғалтады. Ал салмағы бар, яғни артық салмағы бар толық балалар деп айтамыз ғой, ол балаларда қалай болады бұл аурудың түрі? Қаншалықты жиі кездеседі? Бұл балаларда негізінде қант диабетінің екінші типі кездеседі. Бұл семіз балалардың, семіздік ауруына шалдыққан науқастар ғой. Бұлар біртін-біртін келе бірден қант диабеті болмайды. Бұларда жаңағындай жүрек аурулары, бауыры май басады, жүрегі май басады, бүйректерінде май басады. Соңында барып жаңағындай ұйқы безінің қызметіне де кері әсерін тигізіп, осы семіздік қант диабетінің екінші типіне алып келеді. Семіз балалар көбінесе екінші типке шалдығады. Бұл яғни бірінші типтегі науқастарға қарағанда әлдеқайда күрделі басқаша болады. Бұның емі де өзгешелеу болады. Және бұның асқынулары бірақ өте көп болады. Себебі бұл оған дейін асқынып келген ағза уже қант диабетке шалдыққаннан кейін одан сайын асқынып, соңында адам мүгедектікке алып келетін ауру соңында. Жалпы қант диабеті туа бітті, адамның ағзасында болады деп айттыңыз ғой, яғни нәресте дүниеге жаңадан келген шақалақтың организмінде болады, оны белгілі бір кезде жаңа оятпаса, ол сол қалпында тұрады, яғни еш өзгеріссіз дедіңіз. Бұл ген арқылы берілуі мүмкін бе? Мәселен, отбасында ата-анасына? Беріледі, берілетін ауру, ген арқылы да беріледі. Бұл барлық бала, ол генмен туылмайды, ол жаңағында кейбір балалар осы генмен туылады. Және бұл ауру да мүмкін, ояну да мүмкін бұл ген, және оянбау да мүмкін. Немесе бұл бала кезінде оянбаса да, үлкейген кезде оянуы мүмкін. Сол сияқты бұл гендік ауруларға біз ешқандай қашан оянатын туралы ештеңе айта алмаймыз. Бұл табиғаттың жаратылысы, солай бала солай жаратылды, сондай генмен туылды. Және оянады ма, оянбай ма, оған да біз не бере алмаймыз, жаңағындай кепілдік бере алмаймыз. Осы тұста тағы бір мәрте қайталап айтып өтіңізші, яғни қант диабеті ауруына шалдығудың басты, яғни қай организмнің жұмысы бұзылып бастайды ең бірінші кезекте? Қант диабетіне негізгі организм ол ұйқы безі, орысша айтқанда поджелудочная железа дейміз. Яғни ұйқы безінің инсулин бөлетін клеткасы, яғни қызметі нашарлап, инсулинді қант диабетіне шалдыққанда инсулинді бөлмейді. Сол себептен біз оған сырттан тағайындаймыз инсулинді. Яғни қажетті инсулинді өзінің қажетті мөлшерінде сырттан беріп отырамыз. Сонда организмдегі қант қалыпты деңгейде ұстап тұруға тырысамыз. Инсулиннің қызметі себебі қандағы қанттың деңгейін нормада ұстап тұру, бір қалыпта ұстап тұру. Түсінікті. Жалпы енді инсулин деп айтып жатырсыз, бұл да енді қосымша жаңағы аурумен күресуге берілетін арнайы ем ғой енді. Дәрі дәрмек қоры қаншалықты жеткілікті облыстағы медициналық ұйымдарда, дәріханаларымызда? Жалпы Қазақстанның эндокринологтардың жеткен жетістіктерінің бірі бұл осы біздерге ең сапалы, ең жаңағындай осы соңғы дәрежеде шығарылған гендік осы инсулиндер алынып келіп жатыр. Және бүкіл балалар осы инсулинмен қамтамасыз етілген. Ең жақсы деген инсулиндер ол Қазақстанда бар. Және ата-аналарға жаңағындай ол өзінде қорықпаса да болады, және ол тегін беріледі балаға. Барлық инсулин, барлық глюкометр, барлық қажетті емге қажетті заттардың бәрі диабеттіктерге. Бұл тегін мемлекеттің жаңағындай
қаражатына арқасында бөлініп отыр. Яғни ата-аналар дәрі-дәрмек жағынан алаңдамаса болады, толық тиісті мекеме тарапынан тегін беріледі ғой. Тегін беріледі. Түсінікті. Жалпы қант диабеті мектебінде қанша маман жұмыс істейді? Жас мамандар немесе білікті тәжірибелі мамандар? Қант диабет мектебінде біздер ауруханамызда екі эндокринолог, біз сол екеумізде кезек белесіп жұмыс жасаймыз. Апта сайын әлде уақыт? Уақыт бөлеміз, иә. Мысалға аптасына бір рет, аптасына бір рет өтіп, себебі күнде өткізе алмаймыз, оны күнде өткізсек ата-аналарға қиын болатыны, қабылдаулары қиын. Сол үшін аптасына бір рет 10 сабақ бар, 10 сабаққа келіп тұру керек ата-ана. Аптасына бір рет келеді. Бір айда? Бір айда 4 сабақ, кейде 5 сабақ қосып өткізуге болады. 2 айдың шамасында біз сол мектептен бала бітіріп шығады 2 айдың ішінде. Яғни науқастарды арнайы жасына байланысты, оның аурудың типіне байланысты топқа бөлесіздер ме арнайы? Қалай сабақта? Жоқ, бұл жақта олай бөлінбейді. Олар мысалы қалай бөлінеміз? Бірінші анықталған, бірінші рет анықталғандар міндетті түрде өтеді. Міндетті түрде өтеді олар. Ал бірнеше жылдан бері ауырып жүрген науқастар болса, олардың өзінің еркімен егер келем десе, келіп өте беруілеріне болады сабақты. Енді қант диабетінің алдын алуға тоқталсақ, қандай жолдар бар, тиімді, яғни әсері тез болатын қандай тәсілдері бар? Енді біріншіден ауырған кезде, бала ауырып қалған кезде, мысалы бала біздерде жырви, яғни вирусты инфекциялармен жиі ауырады ғой. Сол ауырған кезде тек дәрігердің тағайындауымен ғана жүргізілген емді жүргізсе дейм ата-аналар. Яғни антибиотиктерді өздігінен тағайындамай, жаңағындай қандай дәрілер тағайындалады, сол дәрілерді ішсін деймін. Сосын жаңағындай міндетті түрде жаңағындай скринингтер өтіп тұрса балалар, яғни әсіресе семіз балалар мысалға міндетті түрде қандағы қантын, холестерин деңгейлерін анықтап тұру керек. Скрининг, медосмотр жыл сайын өтетін. Барлығынан уақытылы өтіп тұру керек. Сонда мүмкін алдын аларымыз деп ойлаймын. Яғни қант диабетіне шалдыққан науқастарға міндетті түрде инсулин берілу қажет, солай ма? Инсулинсіз мүлде емдеу, яғни оның деңгейін түсіру мүмкін болмайды. Солай ғой. Ата-аналарға тағы бір мәрте қандай кеңесіңіз бар? Нені ескерсе екен деп ойлайсыз? Бізді үйде тамашалап отырған маңғыстаулық ата-аналарымыз бар. Бірі білсе, бірі білмей жатуы мүмкін, толыққанда әлі ақпарат ұғым болмауы мүмкін саналарында. Енді ата-аналарға айтатыным, бала денсаулығын алдымен бала денсаулығына ата-аналардың өздері жауапты болып келгендіктен, баланы тамақтану, әсіресе жаңағындай фастфудтар, газды сусындар, тәтті тағамдарды шектеп, дұрыс тамақтануға қазір кішкентай кезінен бастап бейімдеңіздер. Үйлеріңізде, өзіңізде барлық отбасы мүшелері болып тамақты дұрыс тамақтанып, уақытылы тамақтанып, балаларға ұйқы, таза ауада болуды ұсынып отырыңыздар. Және жерве, ішек инфекцияларының алдын алуларын жүргізіңіздер. Қолдарын жуу, гигиена, жеке бас гигиенасы, барлықтарын сақтаған жағдайда тек қана қант диабет емес, басқа да аурулардың алдын алуға мүмкіндік туады. Яғни аталған әрекеттерді үй жағдайында міндетті түрде ата-аналар жасауы қажет, ескеруі қажет. Солай ғой. Енді осы қант диабетінің алдын алуға, науқастарға емдеуге облыс бойынша мәселе бар ма? Қандай да бір жеткіліксіз немесе бір өзектілігін жоғалтпай тұрған, кедергі келтіріп тұрған? Жоқ, қазіргі кезде ондай мәселені көріп тұрғаным жоқ. Кейбір жағдайларда жылдың соңында бір кейбір кездерде дәрілердің жеткіліксіздігі болып жатады, бірақ ол міндетті түрде тез арада шешіліп жатады ол мәселелердің бәрі. Ол жағынан дәрімен қамтамасыз ету жағынан, басқа да қажетті препараттармен қажетті ету жағынан ондай кемшіліктерді көріп келе жатқан жоқ. Біздің ауруханада мысалға барлық дәрілер жеткілікті деңгейде уақытында жетіп тұр балаларға. Ешқандай шағым ата-аналар жақтан болған емес. Яғни мемлекет тарапынан қолдау көрсетілді. Қолдау өте жоғары мемлекеттен. Түсінікті. Мынадай түсінік бар, жаңадан туған нәрестелердің салмағы, мәселен, 3 келі ден асса, немесе 3 келі болса, осындай нәрестелерде қант диабеті жиі кездеседі дейді. Бұл қаншалықты рас? Осыны маман ретінде анығын айтып берсеңіз. Енді ол 3 кило емес, 3,5 килограмм деп айтамыз. 3 кило ол қалыпты жағдай, жақсы ол салмақ. 3,5-4,5 килограммдық сәбилер туылатын болса, біз ондай сәбилерді риск, яғни қауіп-қатер тобына қоямыз. Бұларда тек қана қант диабеті емес, бұларда семіздік те болуы мүмкін, қант диабеті де болуы мүмкін.
Енді тағы да басқа да басқа ағзалардың аурулары болуы мүмкін. Енді оны статистика бойынша жалпы осындай үлкен салмақпен туылған балдар осындай топқа жатады деген бізде мәліметтеріміз бар негізінде. Оған сүйенеміз. Егер біз баланы анықтасақ, яғни диабетті немесе басқа да ауруларды біз сұраймыз, қанша салмақпен туылдың, қалай өстің, салмақты қалай қостың деп, жыл сайын қалай қосты деп. Сондай сұрақтар қойып, анықтап отырамыз. Жіті қадағалап отырасыз. Иә, иә. Тиісті ем-дом шараларын облыс көлемінде жүргізуге мүмкіндік бар дедіңіз ғой. Ал басқа өңірлерге, басқа облыстарға жіберіп, яғни Елордамыз бар мәселен, арнайы жаңа аппараттар мен деген секілді сондай бір сәттер бола ма? Яғни біздің облыстан бөлек сыртқа шығып ем-дом алып келіп жататын адамдар. Әрине, біздерде жаңағындай ұлттық ана мен бала орталығына жіберіп тұрамыз. Олар әрбір науқас жылына екі рет сол орталыққа барып, қосымша зерттеулерден өтуге біздерде жоқ мысалға. Немесе ақсыз сол жақта өтетін кейбір көптеген зерттеулер бар. Басқа да ол жаққа барған кезде қосымша ауруларды анықтап атады. Себебі ол жақта анализдер дейміз, талдаулар, өте күрделі талдаулар жасалады. Сол себептен біз оларды порталға қоямыз. Егер жаңағындай асқынулар болып жатса, балаларды жаңағындай порталға қойып, портал арқылы сол жаққа жіберіп жатамыз балаларды Астанаға. Бұл мүмкіндік барлық ата-аналарға, науқастарға бірдей беріле ме? Яғни тегін жылына екі рет? Науқас егер өзі барғысы келетін болса, мысалы көрсеткіштер бар болса, әрине барады. Егер көрсеткіш жоқ, ондай науқастарды жібермейміз, но көрсеткіштері бар науқастар міндетті түрде баруға құқылы, олар құқықтары бар. Біз арқылы кетуі мүмкін, немесе емханасы арқылы барып қаралып келуге болады. Яғни аурудың типіне байланысты әртүрлі. Немесе кейбір себебі кейбір кездерде жаңағындай әсіресе жасөспірімдерде жаңағындай гормональ өзгерістер болады ғой, сол кездерде олардың қанттары көбейіп кетеді да, мұны біз қанша инсулинді тағайындасақ та ол бағынбай кетіп жатқан жағдайлар болғанда біз Астанаға оларды жібере аламыз, және олар қабылдап өзінің көмектерін көрсетіп жатады уақытылы. Яғни қант диабеті ауруын, дертін үй жағдайында емдеу мүмкін емес қой, міндетті түрде? Жоқ, міндетті түрде. Бірінші, әрине, бірінші, ең бірінші анықталған кезде ол ауруханаға жату керек. Бұл міндетті түрде ауруханаға жатады, себебі біз оған ауруды бірінші көмегін көрсетеміз, жағдайын тұрақтандырамыз, сосын жаңағындай мектепке оқытқызамыз. Немесе жаңағындай мейірбикелердің өздері, бізде барлық оқыған мейірбикелер қандай қалай емдеу керек екенін барлық жақсы біледі. Олар көмектеседі, ата-анаға айтады барлығын. Ал үй соның барлығын меңгерген жағдайда ата-ана мысалы қанша қай уақытта инсулинді салу керек, қанша салу керек, қандай тамақты жеу керек, сонда біз оны үй жағдайына жібереміз, және ол үй жағдайында өзінің емін жалғастыра береді әрі қарай. Қант диабеті мектебінің мамандарының көмегіне жүгіну үшін, арнайы сабақтардан өту үшін қалай хабарласса болады? Байланыс нөмірлері немесе онлайн көмек көрсетіле ме, осы туралы айтып өтсеңіз? Олар өздерінің емханасына барып, жаңағындай учаскелік педиатрларына, терапевтеріне айтып, олар біздерге жаңағындай порталға қойса болады, портал арқылы келіп, біз осы мектептен өтеміз деген. Немесе жаңағындай бізге учаскелік педиатрлар жеке шығып, нөмірлерімізге жаңағындай, немесе администрацияға шығып, бізбен хабарласып, біз осындай күндерді тағайындаймыз, осындай күндері келіндерде расписание құрамыз, ол неге жаңағындай күнтізбеге енгізіп, белгілі бір уақытта оларды шақырып, өткізіп тұруға біз дайынбыз. Яғни бұл жай ғана ауру дей алмаймыз, бұл жыл өткен сайын өзекті болып келе жатыр ғой, экологияның ластануы бар, ата-аналардың да әрекеттері бар, сондықтан осы бағытта алдын алу жұмыстарын жүргізе бересіздер ғой. Әрине. Түсінікті Нұргүл Рахманқызы, бүгін студиямызға келіп маңызды ақпаратпен бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Балалар ауырмасын, науқастардың саны азайсын деп тілейміз. Құрметті телекөрермендер, осымен көзбе көз хабары аяқталды. Басты байлық денсаулық десек, денсаулықты сақтауға барынша жұмыстан айық. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.